файлы бүгінгі видеомызда 234-ші, 259-ші есептерге талдау жасаймыз. Есептің берілгендері бойынша, яғни орындау жолдарын көрсететін болам. 234-ші есепке тоқтайтын болсақ, x-тен 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5, және y-тен 2 көбейтілген 7 көбейтілген 3, яғни осындай 5 нұсқа берілген. Яғни осылай болса дейді, онда x және y сандарының ең үлкен ортақ бөлігішін табыңдар дейді. Яғни бұл жерде ең үлкен ортақ бөлігіш дегеніміз екеуінде де кездесетін сан. Сондықтан біздің жағдайымызда қайсы ең үлкен ортақ бөлігіш екендігін, қандай сан ең үлкен ортақ бөлігіш болатынын табуымыз керек. Яғни x-ке де және y-ге де жататын сан. Бізде ол сан ең үлкен ортақ бөлігіш деп аталады. Яғни біз өзімізге таныс осығанға дейін білетіндей, ең үлкен ортақ бөлгіш дегеніміз, яғни x және y екеуінде де бар санды айтамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бірінші нұсқада x-тен 2 көбейтілген 3 көбейтілген 5, және y-тен 2 көбейтілген 7 көбейтілген 13. Осыған қарайтын болсақ, міне, бізде x-та 2 деген сан бар, және y-де де 2 деген сан бар. Екеуінде де кездесетін сан. Яғни бірінші есеп бойынша ең үлкен ортақ бөлгішіміз EOOB деп жазамыз. Біз оны білемізде қысқартылған түрде ең үлкен ортақ бөлгіш. X-ке де және Y-ке де жататыны, сондықтан жақшаның ішіне жазып қоямын. X және Y деп тең болады 2. Яғни көріп тұрғандарыңыздай бірінші есептің жауабы осы түрде болады. Келесіге қарайық, бізде екінші нұсқада x-тен 5 көбейтілген 11 көбейтілген 19 дейді, және y-тен 3 көбейтілген 5 көбейтілген 11 дейді. Бірінші x-те бізде 5 деген сан бар, y-ге қарайтын болсақ, y-те де 5 деген сан бар, 11 деген сан бар бұл жерде, және 19 деген сан жоқ екен, және 3 y-те де 3 екеуінде кездеспейді. Енді қараңыздар, бұл жерде бізде екеуінде кездесіп тұр, яғни 5 бар. Сонымен қатар 11 бар, я? Міне қараңыздар, y-де де, x-де де. Бірақ біздің айтып тұрғанымыздай, ең үлкен ортақ бөлгіші, яғни екеуі де кездесіп, бірақ үлкені қайсы? Яғни 11. Бұл жерде, яғни ең үлкен ортақ бөлгіш 11 саны болып табылады. Сондықтан 11 деп жазамыз. Ережені ұмытпаймыз, бұл сабақты біз өткеніміз өзімізге таныс, я? Сондықтан сол ережені сақтап отырып жасап жатырмыз. Яғни, мына жерде ережені қайта көрсеткім келіп тұр. А және Б сандары бөлінетін ең үлкен натурал сан сол сандардың ең үлкен ортақ бөлгіші дейді. Яғни, мен айтып өткендей, бізде өзіміздің есебімізде берілгендей, бізде бірнеше сандарға бөлініп тұр. 5-ке де бөлінеді, және 11-ге де бөлінеді. Бірақ соның үлкені, яғни үлкені бізде 11 болып тұр. Сондықтан біздің жағдайымызда бұл жерде ең үлкен ортақ бөлгіш, яғни x-ке де y-ке де тәні 11 болып табылады. Мына жерде ең үлкен ортақ бөлгіш деп жазасыздар өздеріңіз. Өйткені мен де ыңғайсыз болғандықтан мен жазбай тек санның өзін жаздым. Ал сіздер толық жазыңыздар. Ең үлкен ортақ бөлгіш EOOB, және жақшаның ішінде x, y деп жазасыздар да тең 11 деп жазасыздар. Келесіне тоқталайық. Бізде бұл жерде 2, 23 және 31 берілген. Қараймыз. Y-де қайсысы кездеседі? 2 жоқ бізде, 23 кездеседі екен, 31 жоқ. Яғни екеуінде де барсам, бұл 23, олай болса, үшінші нұсқаның ең үлкен ортақ бөлгіші ол 23 саны тең. Әрі қарай жылжимыз, 4-ші есеп. 2 көбейтілген 5 көбейтілген 11 көбейтілген 17, және y-тен 5 көбейтілген 13 көбейтілген 17 көбейтілген 23-ке. Бұл жерде қандай сандар кездеседі? 2 жоқ бізде, 5 бар, екеуінде де ортақ. 11 жоқ, 17 жоқ. Так, 17 бар екен. 17 де бар екен. Так, екеуі де кездеседі, және бұл екеуі де бөлінетін ең үлкен натурал сан болу керек. Сондықтан үлкені 5-ке де бөлінеді, және 17-ге де бөлінеді. Бірақ үлкені 17 болғандықтан 4-ші нұсқада жауабымыз 17 болады. Тағы да қайтып айтам, балалар. Қайталап айтам, ең үлкен ортақ бөлгіш x, y деп жазасыздарды тең 2 деп мына үлгіде жазасыздар міндетті түрде. Так, 5-ші нұсқаға тоқтайық. X-тен 2 көбейтілген 11 көбейтілген 19, және y-тен 5 көбейтілген 7 көбейтілген 13 дейді. 2 жоқ, 11 жоқ, 19 жоқ.
Яғни x-та да, y-та да ешқандай бірдей бөлінетін сан жоқ. Олай болса, 5-ші есептің жауабы, яғни екеуінде де ең үлкен ортақ бөлгіш жоқ. Осы түрде жазастар. Бұл бізде 234-ші есептің жауабы. Мұқият қарап, қатесіз жазылыңыздар. Келесі есебінде тоқталайық. Бізде 235-ші есеп. 235-ші есепте келесі тапсырма берілген. M тең 2 көбейтілген 5 және N тең 3 көбейтілген 5 болса дейді. Онда M және N сандарының ең кіші орталық әселігін табыңдар. Яғни бір және одан да көп натурал сандардың ең кіші ортақ еселігін табу үшін дейді. Берілген натурал сандар жай көбейткіштерге жіктеледі. 235-ші есепте уже жай көбейткіштерге жіктеліп беріліпті. Екінші, натурал сандардың бірінен жіктелуіне кіретін жай көбейткіштер тізіліп жазылады. Үшінші қадамда осы көбейткіштер басқа натурал сандардың жіктелуінен алынбай қалған жай көбейткіштермен толықтырылады. Барлық алынған көбейткіштердің көбейтіндісінің мәні табылады. Яғни есебімізге тоқтайтын болса, 235-ші есепте мынандай жағдай. Бізде m тең 2/5, яғни 2 көбейтілген 5. Бұл жерде бірінші m-нің, яғни барлық көбейткіштерін аламыз 2 және көбейтілген 5-ке. Және дейді, екінші натурал санның еселіктерінің ішінде, көбейткіштерінің ішінде алынбай қалған санды. Осының ішінде қай сан бізде бар? Бізде 5 бар, сондықтан бізде 3 жоқ. Осы 3-ті аламыз. Яғни 4-ші қадамда осылардың барлығын бір-біріне көбейтеміз. 2-ні 5-ке көбейтетін болсақ 10, 10-ді 3-ке көбейтетін болсақ 30. Яғни біздің есебіміздегі ең кіші, яғни қысқартып жазамыз, ең кіші ортақ еселік. Сіздер әдемілеп жазыңыздар дәптерге, маған ыңғайсыз, тышқанның көмегімен жұмыс жасағандықтан. Ең кіші ортақ еселік. Е деген әріп. Және M, N деп қоямын. M, және N. Яғни тең болады 30-ға. Мына жерде әдемілеп жазуға тырысыңыздар. Осылай жазасыздар және тең 30 дейсіздер. Мына үлгісін жазып қойдым, қалғанын өздеріңіз жазасыздар. Так, келесіде қараймыз. Бізде біріншінің барлық көбейткіштерін жазамыз. 2, 3, 7, 2 көбейтілген 3, көбейтілген 7, көбейтілген, енді қараңыздар, бізде 3 бар, 7 және бар, сондықтан 5-ті аламыз. Яғни кірмей қалған көбейткіштерді қосамыз деген, е? Содан кейін барлық санның көбейтіндісін аламыз. Яғни 6-ны, 2-ші көбейтеміз 6, 6-ны 7-ге көбейтеміз, 7-ні 5-ге көбейтеміз 35, 6 мен 35-ті көбейткенде бізде 210 шығады. Яғни екінші нұсқада M және N сандарының ең кіші ортақ еселігі 210-ға тең. Үшінші есебімізге тоқталайық. Мұнда 2-нің 2 дәрежесі деген. 2-нің 2 дәрежесі дегеніміз бізде 2 көбейтілген 2. Осы түрде жазып аламыз. Көбейтілген. Әрі қарай. 5 бар, бізде 5-ті жазып қоямыз. Бұл бірінші санның көбейткіштері. Әрі қарай бізде мұнда 2 бар, алынбайды. 5 бар, ол да қажет емес, және бізде 3 бар. 3 бірінші санның көбейткіштерінің арасында жоқ, сондықтан 3-ті көбейтеміз. Тең болады. 2-ні 2-ге көбейтеміз 4, 4-ті 5-ге көбейтеміз 20. 20-ны 3-ке көбейтетін болсақ 60 болады. Яғни бұл бізде 3-ші нұсқада M және N сандарының ең кіші ортақ бөлгіші 60-қа тең екен. Келесі 4-ші нұсқаға тоқталатын болсақ, 2 саны бар. 3-тің 2 дәрежесі дегеніміз бізде 3 көбейтілген 3-ке. Көбейтілген 5-тің 2 дәрежесі дегеніміз 5 көбейтілген 5-ке. Әрі қарай енді 2-ші санның көбейткіштерін қарап, 2 бізде кездеседі, сондықтан бұл жерде 2 алынбайды. Және көбейтілген 3-те 5-те бар. Яғни бұл жерде бізде барлығы ұсқалып қалады. Мына жерде балалар
ескеретін нәрсе 2-2 дәрежесі деп тұр. Екінші де сондықтан тағы 1-2 қалып қойып тұр ғой. Бұл екіні де жазамыз. Тем болады. Так, 2-2 көбейтеміз 4, 3-3 көбейтеміз 9, 9. Так, 5-5 көбейтеміз 25. Барлығын біріне-бірін көбейткенде бізде 900 деген сан шығады екен. Яғни 4-ші нұсқада M және N сандарының ең кіші ортақ еселігі 900-ге тең деп айтамыз. 236-шы есепке тоқталатын болсақ, 4 және 12, 4 және 15, 6 және 22, 15 және 100, 9 және 18, 16 және 25 сандарының қай жұбы өзара жай сандар болады да. Так, бұл жерде 236-шы есептің шешімінде так, өзара жай сандар, яғни ортақ бөлгіштері жоқ сандар. Сондықтан қарайтын болсақ, бұл жерде бізде 4 пен 12 ортақ бөлгіштері бар, я, олардың екеуде 4-ке бөлінеді деген сияқты. Так, 4 және 15, оларда ортақ бөлгіш жоқ. Міне, екінші нұсқа сәйкес келеді екен есептің шешіміне. Так, 6 және 22 екеуінде ортақ бөлгіштер бар, екеуде 2-ге бөлінеді. 15 және 100 дейді, бұл жерде де, так, екеуінде ортақ бөлгіш бар, 9 және 18, бұларда да ортақ бөлгіш бар, екеуде 3-ке бөлінеді. 16 және 25 сандарының қай жұбы өзара жай сандар болады. Так, 16 және 25 бұларда ортақ бөлгіш жоқ. Так, олай болса, есептің шешімі бойынша 4 және 15 және сонымен қатар 16 және 25 сандар. 4 пен 15. Және так, 16 мен 25. Бұл сандар, яғни бұл жұптың өзара жай сандар екені белгілі, өйткені олардың ортақ бөлгіштері жоқ. Ортақ бөлгіші жоқ болса, және сан, натурал сандар тек бірге ғана бөлінетін болса, онда өзара жай сандар деп аталады. Яғни 236-шы есептің жауабы осындай. Келесі есебіміз 237-ші есеп. 237-ші есепте жұптар берілген, сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін және ең кіші ортақ еселігін табыңдар дейді. Бұл жерде бірнеше, яғни ортақ бөлгішін де табу керек және ең кіші ортақ еселігін де табу керек. Бірінші есепке тоқтайтын болсақ, 4 және 10 дегенде, я, бұл жерде бірінші ең үлкен ортақ бөлгішін табатын болсақ, бұны көбейткіштерге жіктейміз. Яғни ең үлкен ортақ бөлгіші, так, 4 және 10 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші. Оны біз былай жазамыз. ЕОБ 4 10 тең дейміз да. Так, қандай ортақ бөлгіштері бар? 4 бізде 2-ге бөлінеді. 2 көбейтілген 2. Ал 10 дегеніміз ол 2 көбейтілген 5. Олай болса, екеуінде де қайталанатын сан 2, сондықтан ең үлкен ортақ бөлгіштері 2 болады. Және келесі жағдайда ең кіші ортақ еселігін де табыңыз дейді. Мына жерде мен ең кіші ортақ еселік. Олай болса, бірінші есепті ғана жазып жатырмын әзірге, сондықтан шатаспай жазыңыздар. Ең кіші ортақ еселіктерін табамыз. 4 және 10 сандарының. Дәптерге әдемілеп қатесіз жазыңыздар. 4, 10. Енді қараңыздар, екеуін көбейткіштерге жіктейтін болсақ, бізде 4-те 2 көбейтілген 2 болды, және 10-да 5. Яғни 4-те бірінші көбейткіштің сандарын жазып аламыз да, содан кейін қамтылмағанын аламыз. Мына жерде қараңыздар, мен қазір жазып кетейін сіздерге. Так, міне, 4 дегеніміз тен 2 көбейтілген 2 дейді. Мен көбейткіштерге жіктеп жатырмын алдымен. Және 10 дегеніміз 2 көбейтілген 5-ке. Жаңағы 2 ең үлкен ортақ бөлгішін тап дедік қой. Ең үлкен ортақ бөлгіші дегеніміз, яғни осы санның 2-де бөлінетін сан. Яғни 2-де 2-ге бөлініп тұр, сондықтан мына жерде біз бұны ең үлкен ортақ бөлгіш деп алдық. Келесіде керісінше ең кіші ортақ еселікте біріншінің барлық көбейткіштерін аламыз, және екіншіде қалып қойған көрсеткіштерді қосамыз. Сонда 2 көбейтілген 2,
Бұл біріншінің көбейткіштерін жазып алдық, және екіншіде кездеспейтінін қосқан кезде 2 көбейтілген 2 көбейтілген 5 болады. Яғни тең болады 20-ға, иә, 4 болады, 5-ке көтсек 20. Сонда мына жерде бізде ең кіші ортақ естілік 20. Яғни бірінші 4 және 10 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші 2-ге тең, ең кіші ортақ естілігі 20-ға тең. Осы ретпен қалған есептерді шығарамыз. Яғни мен сіздерге қазір барлық жауапты экранға шығаратын боламын. Жалпы қалай шығарғаны түсінікті деп ойлаймын. Яғни бізде есептің барлық берілген жауаптары жазылған, сондықтан видеоны паузаға қойып, есептеріңіз жазбасаңыздар болады. Келесі есебімізге өтейік, бұл бізде 238-ші есеп. Мектеп асханасында кезекшілік тағайындау үшін әр топта қыз балалардың саны және ер балалардың саны бірдей болатындай етіп, 27 қыз баладан және 48 ер баладан топтар құру керек. Осындай топтардың ең үлкен саны қандай болады дейді. Яғни не істейміз? Бұл сандарды көбейткіштерге жүктейміз. Әдеттегідей көбейткіштерге жүктейтін болсақ, бізде мынандай болады. Так, 27 қыз бала дейді, яғни 27-мізді көбейткіштерге жүктейтін болсақ, ол 3 көбейтілген 3 көбейтілген 3-тің көбейтінсіне тең. Яғни 27-нің көбейткіштері және 48 ер баладан тұрады дейді. Мына жерден алып тұрмын. Так, 48-ді жүктейтін болса, 48 бізде 12. Так, 4. Олай болса, барлығы 2 көбейтілген 2-нің көбейтіншісі 4-іміз. Және так, 4-ке 4 16 және 13-ке көбейтеміз. Олай болса, тағы да 2 көбейтілген 2 және көбейтілген 3-ке болса, осы біздің барлық сандарымыз көбейтіншісі 48-ге тең болады. Міне, біз алдымен көбейткіштерге жіктеп алдық. Енді қараңыздар, бұлардың екеуіне де ортақ санын табамыз. Олай болса, мына жерде екеуінде де бізде 3 саны ең үлкен ортақ бөлгіші болып табылады. Олай болса, жазамыз ең үлкен ортақ бөлгіш. Дәптерлеріңізге әдемілеп жазыңыздар. Так, ең үлкен ортақ бөлгіш қандай сандардың? 27 және 48 сандардың. Так, екеуіне де ортақ үлкен натурал сан. Так, осындай топтардың ең үлкен саны қандай дейді? Ол 3-ке тең. Яғни есебіміздің шешімі 3-ке тең. Так. Келесі есепке өтеміз. 239-шы есеп. Видеоны паузаға қойып, асықпай жазып алсаңыздар болады. 239-шы есепке тоқталатын болсақ, барлық 68 қыз бала дейді және 102 ер баладан тұратын. Құрамдары бірдей командалар теннистен жарысқа қатысты. Құрамдары бірдей. Әр командада қыз балалар мен ер балалардың саны бірдей дейді. Бірінші, жарысқа қанша команда қатысқан анықтау керек, және екінші, әр командада қанша қыз және қанша ер бала болғанын анықтауымыз керек. Так, берілген есебімізді шешетін болсақ, бұл жерде де 68 және 102 сандарын көбейткіштерге жүктеп аламыз. 68-іміз тең болады не нәрсеге? Так, 2, так, 30... Так, 2 көбейтілген 2, 4 көбейтілген 17 болса, бізде 68 тең болады. Сондықтан 2 көбейтілген 2, көбейтілген 17, бұл 68 санның көбейткіштері. Және тура солай 102-ні жүктеп алайық. Тең болады бізде. Так,
2 көбейлген жалтыны 17-ге көбейте, бізде 102 шығады екен. Так, міне жіктеп алдық, енді қараңыздай. Бірінші сұраққа қатысты, жарысқа қанша команда қатысқанын анықтайтын болсақ, бұл бізде ең үлкен ортақ бөлікшіні табу болады. Яғни ең үлкен ортақ бөлікші. Алпыс сегіз және 102 сандарының сіздер уже тапты деп ойлаймын, мен жазғанша қандай сан деп ойлайсыздар. Егер тапқан болсаңыздар, комментарияға жазып қойсаңыздар болады. Жалпы екеуіне де ортақ және үлкен сан ол 17. Мен жерде екі де бар, бірақ екі үлкен емес. Бұл жерде 17 үлкен, сондықтан 17, яғни ең үлкен ортақ бөлгіші 17-ге тең. Бірінші сұрақ бойынша жарысқа қанша команда қатысты деген кезде 17 команда деп айтамыз. Яғни жарысқа барлық 17 команда қатысқан. Дәптерлеріңізге әдемілеп ешбір қатесі жазыңыздар. 17-ші команда. Енді келесі әр командада қанша қыз және қанша ер бала болған табу үшін барлық бала саны қосамыз, яғни 68 қыз бала және 102 ер бала деді ғой. Осылардың барлығын қосып, екеуінің ортақ бөлігі 17-ге бөлетін болсақ, так, 68-ді, так, бірінші жауап, бірінші сұрақтың жауабы, екінші сұрақтың жауабы. Бұл жерде, так, жалпы санын тауып аламыз дедім, 68-ге қосамын 102-ні. Қанша болады балалар? Қалай ойлайсыздар? Әрине 107 болады. Тапқандарыңыз болса комментарияға жазып кетсеңіздер болады. 170 болады, кешіріңіздер. 170 болады. 170-ді 17-ге бөлетін болсақ 10 болады. Екінші сұрағымызды қарайық. Не дейді? Әр командада қанша қыз және қанша ер бала болған дейді. Так, жалпы бір командада 10 адам болған анықтадық. Бір командада 10 адам. Енді олай болса, біз анықтауымыз керек қанша қыз, қанша ұл бар. Так, бұл жерде қанша қыз, қанша ұл. 2 көбейтілген 2 тең болады 4-ке. Яғни 2-ге 2 4 болады. Значит, командада 4 қыз бала және 2 көбейтілген 3-ке тең болады 6 ұл бала. Так, мына жерге жазасыздар, ол және қыздар. 6 және 4 қыз. Так, яғни екінші сұрақ бойынша әр командада қанша қыз және қанша ер бала болған. Міне осындай болады. Бұл бізде 239-ші есептің жауабы. Видеоны паузаға қойып, қасықпай жазып алсаңыздар болады. Енді 240-ші есебімізге өтетін болсақ, ең үлкен ортақ бөлгіш 20-48 және ең үлкен ортақ бөлгіш 28-40 деп тұр. Табыңдар және оларды салыстырыңдар дейді. Яғни 20 және 48 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін табуымыз қажет. Сонымен қатар 28 және 40 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін табуымыз қажет. Тапқаннан соң оларды өзара салыстырыңыздар дейді. Жақсы, олай болса, біріншісіне тоқталып, бізде 20-48 сандарына. 20 және 48 сандарын көбейткішке жіктейтін болсақ, 24 пен 5-тің көбейтінсі, сондықтан 4-іміз 2 көбейтілген 2, 2 көбейтілген 5 болады. Және 48 санына тоқтайтын болсақ, 48 бізде, так, 4 көбейтілген 8 көбейтілген 2, 16, 16-ші көбейтсе 48 болады. Олай болса, бұл жерде 2 көбейтілген 2, көбейтілген 2, көбейтілген 2. Яғни 2-ні 2 көбейтеміз 4, 4 көбейтеміз 16, 13 көбейтеміз, сонда бізде 48. Көбейткіштерге жіктеп алдық. Олай болса, 20 және 48 сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші бізде, так, әдемілеп жазамыз, тағы қайталап айтамын. Мен мүшкамен жазам экранда, сондықтан сәл маған ыңғайсыз болады, дұрыс жазылмай кетуі мүмкін. Так, қараймыз, ең үлкен ортақ бөлігі. Екеуінде де 2 бар, екеуінде де, так, екеуінде де 2-ден бар. Ол болса, бұл жерде 2 көбейтілген, 2 тең болады 4-ке.
ең үлкен ортақ бөлікші 2-4. Өйткені мұна да 2 көбейтілген 2 қайталанып тұр, 2-ден мұна да 2-ден қайталанып тұр. Сондықтан 4 болады. Так, бұл бізде бірінші 20 және 48 сандарының үлкен ортақ бөлікші. Енді 28 бен 40-қа тоқтайтын болсақ, 28 дегеніміз бізде так, қандай сандардың көбейтілген 4 пен 7-нің көбейтілген. Олай болса 2 көбейтілген 2 көбейтілген 7 деп аламыз. Және 40 саны. 40 дегеніміз так, 5 пен 8-дің көбейтілгені. 8-іміз бізде 2 көбейтілген 2 көбейтілген 2 және көбейтілген 5-ке. Олай болса, ең үлкен ортақ бөлікші бізде так, 28 және 40. Яғни 28 және 40 сандарының ең үлкен ортақ бөлікші деп дұрыстап оқып үйренеміз. Я білеміз бұны қалай оқылу керек екен. Так, тең болады. Қараймыз, бізде 2 көбейтілген 2. Мұнда қайталанып тұр, мұнда да 2 көбейтілген 2 қайталанып тұр. Бұл жерде де ортақ көбейткіші 4 болады. Ең үлкен ортақ бөлікші 4-ке тең болады. Так, және оларды салыстырыңдар дейді. Ең үлкен ортақ бөлікші біріншіде 4, екіншіде 4. Олар біз екеуін салыстыратын болсақ, екеуі бір-біріне тең екен. Міне 240-ші есебіміздің жауабы осылай. Видеоны паузаға қойып жазып алсаңыздар болады. Келесі есебіміз 240 біз бірінші есеп. Ең кіші ортақ еселігі, яғни жаңағы берілген сандардың ең кіші ортақ еселігін табамыз. Так, мен қайтадан барлық есептерді шығара салдым, маған қажет емес бөлігін өшірем, өйткені бұл ақпарат қажет. Так, бұғанға дейін мен тапқан болатынмын. Яғни екеуінің де ең үлкен жалпы көбейткіштерге жіктеп алдым, 20-ны да, 28-ді де, 48-ді де, 40-ты да. Бұлар бізде табылып тұр. Сондықтан ең кіші ортақ еселіктерін таба салайық. Ең кіші орталық еселігін табу үшін, так, біріншісінің ең кіші ортақ еселігіне тоқтайтын болсақ, так, ең кіші ортақ еселік 20 және 48 сандар. Жаңа ғана айтып өттім, жалпы өткен тақырыбымыз бойынша білесіздер, ең кіші ортақ еселігі ол бірінші санның барлық көбейткіштеріне екіншіде қалып кеткендерін қосамыз, иә, көбейтіп шығамыз, точнее, жазып аламыз, содан кейін барып көбейтеміз. Так, бізде 2 көбейтілген 2, көбейтілген 5, бұл біз бірінші санның, яғни 20-ның көбейткіштеріндер. Әрі қарай бұнда қалып қойған тағы қандай бар көбейткіштер? 2 көбейтілген 2 міні бар ба бізде екен? Бірақ одан басқа 2 көбейтілген 2 бар, сондықтан бұларды да біз бұнда қосып аламыз. Көбейттік және, так, мына жерде 3 бар, ол бізде алынбаған, сондықтан 3-ті жазып аламыз. Так, бірінші көбейткіштердегі жазып алдық, және екіншісіндегі қалып кеткендерді жаздық. Олай болса, 2-ні 2-ге көбейтеміз, 4-ті 5-ге көбейтеміз, 20-ні 4-ге көбейтеміз. Так, біз көбейтеміз 3-ке, 240 болады, 80-ді 3-ке көбейтсек, 240, яғни дұрыс болады. Олай болса, так, ең кіші ортақ еселігіміз 20 мен 48-дің. Бізде 240-қа тең екен. Так, мына жерде менде сәл сыймайын деп тұр, сондықтан жоғарыға жазам. Мына жерде ең кіші ортақ еселік 28 және 40 сандары. Бұл сандардың ортақ еселігін табатын болсам, так, 28-де 2 көбейтілген 2 көбейтілген 7 жазып аламыз. 2 көбейтілген 2 көбейтілген 7 көбейту екіншісінде қалып кеткені. Так, тағы бір 2 бар, артық 10 жазып аламын. Және так, 7 5 бар, иә, тең болады. Так, 28 және 40 сандарының ең кіші ортақ еселігі 4 көбейтілген 7 28, так, 2 көбейтілген 10 280-ге тең. 280-ге тең. Яғни біз таптық 20
және 48 сандарының ең кіші ортақ есебі 240-ға тең екен, және 28-40 сандарының ең кіші ортақ есебі 280-ге тең екен. Және есептің берілгені бойынша 41-ші есепте табыңдар, және оларды салыстырыңдар дейді. Олай болса 240 және 280 сандары салыстыратын болсақ, онда бізде 240 кіші болады 280-мен. Яғни мұны екеуінің салыстырған түрі осы. Видеоны пауза қойып, толығымен дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Мен 242-ші есепке өтемін. Бұл жерде 4 нұсқа берілген 6-27-42 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін табыңдар дейді. Яғни бұл жерде 2 жұп емес, 3 сан берілген, солардың арасындағы ең үлкен ортақ бөлгішін табу қажет. Бұғанға дейін есептерімізде шығарғандай, так, ортақ бөлгіштерін табайым. Так, біріншісін көрсетемін, қалғанын есептің жауабын шығарып беремін. Яғни экранға шығарамын. 6 санын алатын болсақ, 6-ның көбейткіштері 2 және 3. Так, 27 санын алатын болсақ, бізде 9 көбейтілген 3-ке, олай болса 3 көбейтілген 3 көбейтілген 3-ке. Так, және 42 санын алатын болсақ, ол бізде 6 көбейтілген 7 деп алсақ, яғни 2 көбейтілген 3, ол бізде 6 көбейтілген 7. Міне жіктеп алдық, және так, есептің берілгенде сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін тап деді. Е, Ө, Б. Ең үлкен ортақ бөлгіш. Так, бөлгішіміз 6, 27 және 42 сандары. Так, олай болса қарайық, бізде қандай сандар кездеседі? 2 бар. Так, 2 барлығында жоқ. 2 бізде 6-да бар, және 42-де бар. 3 бізде 6-да бар, 27-де бар, және 42-де бар. Ал 7 бізде тек біреуінде. Сондықтан бұл жерде бізде ең үлкен ортақ бөлгіші 3 болады. Міне, бізде 242-ші есептің бірінші есебінің бірінші нұсқасының жауабы 3-ке тең екен. Екінші, үшінші және төртінші нұсқаларды мен экранға шығаратын боламын. Так, 243-ші есепте 3 саннан берілген әрқайсы сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табыңдар дейді. Бұл жерде де тура өткен есептегідей. Сондықтан әрқайсын жеке-жеке көбейткіштерге жүктейміз, және солардың ішінде ең үлкен ортақ бөлгішін табамыз. Қалай шығару жолын бұғанға дейін түсіндірдім, сондықтан мен тек жауаптарын қоятын боламын. Так, бұл қатардағы есептердің бәрі 244-245 есептерде де ұқсас болып барады. Яғни 244-ші есеп тура сол 242-43 есептер сияқты. Сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін табу, және 245-ші есепте сандардың ең кіші ортақ бөлігін, ортақ есебін табу.
Сондықтан 244-ші және 245-ші есептердің тек жауабын экранға қоятын боламын. Келесі бонус қасына өтеміз. Бұл жердегі жаттығуларымызда 246 есепке топтайтын болса, көбейтіндісінің мәні 33, 65, 143, 133, 20, 56, 99, 300 санына дейін өзара екі жай санды табыңыз. Яғни, бұл жерде так, санына дейін өзара екі жай сан. Яғни, 33, көбейтіндісі 33 болатын санды табу керек зор. Олай болса, 33 санын алатын болсақ, мысалға 33-те 3 пен 11-дің көбейтіндісі. Және 3-те 11-де жай сан. Неге? Өйткені бұлар тек өзіне өзі немесе бірге ғана бөлінеді. Бұндай сандарды біз өзара жай сандар деп атаймыз. Яғни осы ретпен біз басқа да сандар табуымыз керек. Мысалға 65 санын алатын болсақ, осы 65-тің қандай сандарға бөлінеді, яғни өзара жай сандар табу керекпіз. 65, 5 пен 13-тің көбейтіндісі. Олай болса 5 көбейтілген 13. Бұл бізде 246-шы есептің жауаптары. Мен арасынан жазып отырмын, сондықтан өздеріңіз дұрыстап жазасыздар. Так, 3-ші санымызға тоқтайтын болсақ, бұл бізде 143. 143 сандар қандай өзара жай сандардың көбейтіндісі болады? Так, яғни 11-ді 13-ке көбейтсек, 143 болады. Келесі санымыз 133. 133-ті өзара жай сандар, ол бізде 7 және 19 сандар. 7, 19-ді көбейтсек, 7 көбейтілген 19, ол бізде 133 болады. Келесі 5-ші санымыз 20. Так. 20 жай сандардың көбейтіндісі 4 жай сан емес. Бірақ 5 бізде жай сан болып табылады. Өзара 2 жай сан. 4 жалпы 2-ке бөлінеді ғой және өзіне өзі сонымен қатар 1-ге бөлінеді. Бұл жерде бізде 5 жай сан болып тұр. Так, 56.
56 саны 7 және 8-дің көбейтінсі. Бізде жайсан 7. Да, келесі 99 дейді. 99 саны 11 мен 9-дің көбейтінсі. 11 бізде жайсан. Так, және 300 саны. 300-іміз 103-кі көбейтсе болады. 3 бізде тек өзіне және бірге бөлінеді. Бұл өзара жайсан. Так, көбейтілген, мен көбейту. 100-ге. Міне бізде 246 есебіміздің шешімі осы түрде. Так, 247 есебімізге өтейік. 247 есепте. Бірінші сынып оқушыларына сыйлау үшін папкаға есеп дәптері, жазу дәптері және қарындаштар салынды. Барлығы 212 есеп дәптер, 318 жазу дәптері және 159 қарындаш сатып алынды. Қанша сыйлық жасалды? Әр папка қанша есеп дәптерден, жазу дәптерден және қарындаштан салынды. Бұған құсас есептер шығарғанды, сондықтан түсінікті, 212, 318, 159 барлық көбейткіштерді жіктейміз. Сол арқылы қанша сыйлық жасалғанын анықтаймыз. Так, олай болса, біріншісінде, так, 212 санын жіктейік, ол бізде 2 көбейтілген 2 көбейтілген 53-ке. 318 санын есептейтін болсақ, так, 2 деп қояқ. 318 саны тең нешеге 2 көбейтілген 3-ке, көбейтілген 53-ке. Және үшінші 159 саны. Бұл санда 3-ті 53-ке көбейтсек шығады екен. Олар болса ең үлкен ортақ бөлгішін табатын болсақ. Так, ең үлкен ортақ бөлгіші 212 сандарының. Так, 318 және 159. Осы үш санның ең үлкен ортақ бөлгіші біздің жағдайымызда 53 болып тұр. Олай болса жауабы, так, 53 сыйлық сыйланды. Так, енді екіншісіне тоқтайық. Бұл екінші есебінде сұрағында әр папка қанша есеп дәптерден, жазу дәптерден және қарындаштардан салынды дейді. Так, олай болса, әрқайсын бөлеміз. Ортақ бөлгіште олай болса 212-ні бөлеміз. 53-ке тең болады 4-ке. 2 көбейту 2 деп те жазсақ болады бұл жерде. Разница жоқ. Так, ешқандай айырмашылық болмайды. 318-ді бөлетін болса 53-ке. Онда бізде, так, 2 көбейту 3 6-ға тең болады. Так, және, так, алтын, 159 саны, бұны біз 53-ке бөлетін болсақ, 3 болады. Так. Яғни жауабы. Так. 4-4-көз. 6 жазу және 3 қалам сап. Так, 247 есебінің жауабы осындай болады. 248 есепте 3-2 таңбалы санның ең үлкен ортақ бөлгіші 15 санына тең. 3-2 таңбалы саны. Егер осы сандарды ең үлкен ортақ бөлгішке бөлгенде, бөліндінің мәндері тек тақ сандарға тең болса, берілген 3 санды таңбалы. Яғни ең үлкен ортақ бөлгіші 15-ке тең, 3-2 таңбалы санды табуымыз қажет. Так, бұл жерде жалпы тақ сандар бізде 1 және 3, 5 болады. Тақ сандарымыз 1, 3 және 5. Так, 1-ді 15-ке көбейтсек. 15 болады. Келесі 3-ті 15-ке көбейтетін болсақ, 45-ке тең болады.
Және 5-ті көбейтетін болсақ 15-ке, бізде 75-ке тең болады. Олай болса жауабы 15, 45, 75. Яғни ең үлкен ортақ бөлікші 15 санына тең дейді. Яғни бәрі де 15 санына бөлінеді. Егер осы сандардың ең үлкен ортақ бөлікштерін бөлгенде дейді, бөліндінің мәндері тақсандарға тең болса, яғни 15-ке бөлген кезде тақсандар болатын болса, 1-ге тең мұны тақсан, 3 және 5-ке тең. Біз 1, 3, 5 деген тақсандарды алдық, және соларды арқылы мынау сандарды, яғни 2 таңбалы үш санды анықтадық. Бұл бізде 248-ші есептің жауабы. 249-ші есепке тоқтайтын болса, 3, 2 таңбалы санның ең үлкен ортақ бөлшісі 1155-ке 55 санына тең дейді. Егер ең кіші ортақ еселікті осы сандарға бөлгенде бөлінгеннің мәндері тақ сандарға тең болса, берілген үш санды табыңдар дейді. Яғни жаңағы ұқсас есеп болады деп ойлаймын. Так, бұл жерде 1155 саны берілген. Так, тақ сандарға тең болатын болса, бір санын алмаймыз, үш санын алатын болса, 5 сан алсақ және 7-ні және 11 саны. Так, ең кіші ортақ еселікті осы сандарға бөлгендегі бөлімдің мәндері тақ сандарға тең болса дейді. Жалпы 1155 сандарының санының көбейткіштерге жіктейтін болсақ, 3 көбейтілген 5, көбейтілген 7 және 11 болады. Олай болса, бізде 3-ті 5-ке көбейтетін болсақ, 15 болады. Так, 5-ті 7-ге көбейтетін болсақ, 35 болады. Және 5-ті 11-ге көбейтетін болсақ, 55 болады. Так. 5-ті 7-ге және 5-ті 11-ге көбейттік. Олай болса, жауабы 15, 35 және 55 сандары. Бұл бізде 249-ші есептің жауабы. Үлгермей жатсаңдар, видеоны паузалық алып қарасаңдар болады. Так, 250-ші есепте 2, ең кіші ортақ еселік 12, 14, 42 және ең үлкен ортақ бөлікші 168, 252 сандардың. Так, табыңдар және оларды салыстырыңдар дейді. Бұл есеп оңай, сондықтан бірден шешімін жазып қоямын. Бізде ең кіші ортақ еселігі 12, 14, 42 сандардың 84-ке тең. Және 168, 252 сандардың ең үлкен ортақ бөлігіші де 84-ке тең. Яғни екеуін салыстыр деген 84-ке 84-міз тең. Яғни ең кіші ортақ еселік пен ең үлкен ортақ бөлігіш бір-біріне тең. Егер де үлгермесеңіздер, видеоны паузаға қойып жазып алсаңыздар болады. Мен келесі есепке өтемін. Бұл бізде 251-ші есеп. 3, 4, 6, 7, 8, 9 сандарының дейді арасынан өзара жай сандар жұбын тауып, олардың ең кіші ортақ еселігін табыңыз дейді. Екінші, бірінші, бірі екіншісінің еселігі болатын сандар жұбын құрастырыңдар. Шыққан сандар жұбының ең кіші ортақ еселігі мен ең үлкен ортақ еселігі бөлігішін табыңдар. Үшінші есепте ең үлкен ортақ бөлігіші бар санға тең болмайтындай сандар жұбын құрастырыңдар. Шыққан сандар жұбының ең кіші ортақ еселігі мен ең үлкен ортақ бөлігішін табыңдар. Барлық ұқсас есептер бұл есептінде мен сіздерге тек жауабын экранға шығарамын. Әрқашанда үлгермеген жағдайда видеоны паузаға қойып жазып алуға мүмкіншілік бар. Сондықтан видеоны паузаға қойып барлық жауаптарыңызды жазып алсаңыздар болады. 251-ші есептің жауаптары. Бірінші, екінші және үшінші сұрақ бойынша барлық жауаптар келтірілген. Так, мен 252-ші есепке өтемін. Бұл жерде бізде x тең а, b, c, d. Аның үштірісі b, c. Так, y тең а, b квадрат, c. Яғни болса дейді, төртіңізге берілген. Онда x және y сандардың ең үлкен ортақ бөлігішін және ең кіші ортақ еселігін табыңдар дейді. Жалпы оғанға дейінгі шығарған есептерге ұқсас, иә, барлығы бірдей, тек мынау жерде бізде оғанға дейін сандармен берілген болса, көбейткіштері бұл жерде
әріптермен жүктеліп тұр, сондықтан ешқандай қорықпай шығаруға болады, өте оңай. Берілген есепті шығаруда бізде барлығы көрсетілген, сондықтан оңай деп тұрмын. Ең үлкен ортақ бөлікші x және y-ге тән а мен б бар, бізде және c-ға көбейтемсе, бұл жерде ең үлкен ортақ бөлікші екеуінде де екеуде бөлінетін сандар, сондықтан а көбейтілген б көбейтілген c болып табылады. Ал ең кіші ортақ еселігі дегеніміз бұл жерде x y-дің ең кіші ортақ еселігі, яғни бірінші көбейткіштің бірінші санның көбейткіштерін аламыз және соңында кездеспеген екінші санның көбейткіштерінен жіктейміз. Сондықтан екіншіде, яғни ең кіші ортақ еселігі а көбейтілген b-ның екі дәрежесі көбейтілген c көбейтілген d болып табылады. Яғни осы ретпен барлығын шығарамыз. Төрт нұсқаның жауабын толығымен келтірдім. Видеоны паузаға қойып, дәптерлеріңізге көшіріп алсаңыздар болады. Так, 253-ші есепке өтек. Бұл жерде 52-ші, 53-ші, 54-ші есептерде бізде так, 53-ші есепте 21 де бір кесте дейді, және 21 де 2 де кесте дейді. Бос төрт көздеріне а және б сандарының ең кіші ортақ еселігін және ең үлкен ортақ бөлімін жазыңдар дейді. Яғни а-ның мәні 21 болса, б-ның мәні 12 болады. Осылай әрқайсысының ең кіші ортақ еселігін және ең үлкен ортақ бөлігін жазыңыздар деп тұр. Олай болса және так, АБ мәндерін салыстырыңдар дейді. Яғни А айналасын және Б-ның шамасын салыстыру керек біз өзара. Есепте 253-ші жаттығудың нәтижелері бойынша деді ең кіші ортақ еселік және ең үлкен ортақ бөлгіш көбейтіндісінің мәні туралы қандай жалпы қорытынды жасауға болатын айтыңыз деді. Бұл жерде а және б сандарының ең үлкен ортақ бөлгіші мен ең кіші ортақ еселігінің мәндері, яғни мәндердің көбейтіндісі туралы айтатын болсақ, бұл жерде так, көбейтіндісінің мәні туралы. Яғни туындысы а б сандарының туындысына тең екендігін айтуға болады. 255-ші есепте 253-ші жаттығудың нәтижелерін қолданып а үлкен б болғанда дейді ең кіші ортақ еселігімен а-ны а үлкен б болғанда а б-ның ең үлкен ортақ бөлгішінде бұны салыстырыңыз дейді. Яғни екеуін салыстыратын болсақ, онда бізде кеместей болады. Яғни а б-ның ең кіші ортақ еселігі үлкен болады а-дан және б-ның ең кіші ең үлкен ортақ бөлгіші кіші болады б-дан. Жалпы барлық а б нұсқасының есептерін шығарып болдық. Енді 256-ші есептен 259-ші есепке дейін жаңа тақырыпты меңгеруге дайындалуға арналған есептер берілген.
бұл есептердің барлығы оңай, сондықтан мен тек жауаптарын қоятын болатын. Видеоны тоқтатып отырып, әрқайсын жеке-жеке жазбасаңыздар болады.